Қазір елбасы ұсынған 5 реформаны жүзеге асыруға бағытталған 100 нақты қадамға келетін болсақ. Сонымен біз бүгін 98-ші қадамға жеттік. Жергілікті өзін-өзін басқарудың дербес бюджеті енгізілетін болады. Ол селолық округ, ауыл, село, кент, аудандық маңыздағы қала деңгейін қамтиды. Облыс орталықтарында және республикалық маңыздағы қалаларда азаматтардың тиісті бюджеттік жобаларын талқылауға қатысуының тетіктері жұмыс істейді. Келесі 99-ші қадам. Мемлекеттік органдар мен әкімдер жанындағы қоғамдық кеңестердің рөлін күшейту, стратегиялық жоспарлар мен аумақтық даму бағдарламаларын, бюджеттерді, есептерді мақсатты индикаторларға қол жеткізуді, бағдарламалық құжаттар жобаларын талқылау бөлігіндегі рөлдерін күшейту, қоғамдық кеңестердің өкілеттіктері мен мәртебесін заңмен бекіту, мемлекеттік шешімдерді қабылдау ашықтығын арттыру. Және соңғысы 100-ші қадам. Мемлекеттік қызметтердің бірыңғай провайдеріне айналатын азаматтар үшін үкімет мемлекеттік корпорациясын құру. Канададағы Canada Service және Австралиядағы Centrelink үлгісі негізге алынады. Мемлекеттік корпорация халыққа қызмет көрсететін барлық орталықтарды бір жүйеге интеграциялайды. Қазақстан азаматтары мемлекеттік қызметтерді бір жерден алатын болады. Мемлекеттік қызметті сапа менеджменті ISO 9000 сериясына сәйкес халықаралық сертификаттау. Міне, құрметті көрермендер, осы соңғы үш қадамның мазмұны осындай.